Бүгінгі бағдарламада Қазақстанда Pfizer вакцинасымен егілетін азаматтардың тізімі кеңейтіледі. Толығырақ біліңіз. Қазақстанға атом электр станциясы не үшін қажет? Оның себебін еліміздің энергетика министрі Болат Ақшолақов айтып берді. Бейжіңдегі 4 жылдық ойындарында жерлесіміз Ақмаржан Қалмұрзаева фристайл акробатикасынан финалға қатысу құқығын иеленді. Қазақстандықтардың ақ олимпиададағы жетістіктері қандай? Қазақстанда коронавирус жұқтыру көрсеткіші төмендеді. Қауіпті инфекция өткен бір тәулікте 1311 адамнан анықталды. Антирейтингті бастап тұрған Алматы қаласында ауру жұқтырудың 382 дерегі расталды. Одан кейін Павлодар облысында 157 тұрғынның бойынан ковид анықталды. Үштікті тұйықтап тұрған солтүстік Қазақстан өңірінде 143 науқастың диагнозы ПТР зерттеу арқылы қуатталды. Осылайша пандемия басталғалы елімізде коронавируспен ауырған жалпы саны 1,291,000-нан асты. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметтеріне сәйкес, қазір 54,000-ға жуық қазақстандық коронавирус инфекциясынан емделуде. Оның ішінде 7,000-нан көп пациент ауруханада ем қабылдап жатыр. 97 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Бүгінгі таңда 8,874,390 қазақстандық коронавирусқа қарсы вакцинаның қос компонентімен иммундалған. Қазақстандықтардың жартысынан астамы коронавирус инфекциясына қарсы вакциналаудың бірінші кезеңінен өтті. Ал 8,5 миллионнан астам азамат препараттың екінші компонентімен қамтылған. Бұл туралы еліміздің денсаулық сақтау министрі Ажар Енеят хабарлады. Оның айтуынша, қазір елде белсенді түрде халықты қайта вакцинациялау науқаны жүріп жатыр. Бустерлік дозамен 2 миллионнан астам адам иммундалды. Бейінді ведомство басшысы бүгінгі таңда елімізде қандай вакциналар қол жетімде екенін түсіндірді. 2021 жылдың ақпан айынан бастап өңірлерге 27 миллионнан астам вакцина, оның ішінде бірінші компонентті вакцинаның 6,4 миллион дозасы және Спутник V екінші компонентті вакцинаның 6,4 миллион дозасы, Казвактың 2,9 миллион дозасы, Синофарм вакцинасының 1 миллион дозасы, Синовак вакцинасының 500 мың дозасы, Синофарм вакцинасының 6 миллион дозасы, Камернати вакцинасының 4 миллион дозасы және Спутник Лайт екпесінің 150 мың дозасы жеткізілді, деді министр. Ажар Енеяттың айтуынша, Pfizer вакцинасымен егілетін азаматтардың тізімі әлі де кеңейе түспек. Қазіргі уақытта осы вакцинамен егілетін азаматтар қатарын кеңейту бойынша шаралар қабылданды. Pfizer компаниясының Камернати вакцинасын халықтың басқа да осал топтар үшін қол жетімділігін қамтамасыз ету үшін 1 миллион дозасын жеткізу мәселесі пысықталуда, деп түсіндірді денсаулық сақтау министрі. Әзірге Файзермен 12-ден 17 жасқа дейінгі балалар, жүкті және бала емізетін әйелдер егіледі. Жақында ол медицина қызметкерлерімен 60 жастан асқан адамдарға ревакцинациялаудан өту үшін қол жетімді болды. Грекияның Афина қаласында мыңдаған медицина қызметкері ереуілге шықты. Наразылар биліктің екпені міндетті ету шарасына қарсылық білдірген. Вакцина қабылдаудан бас тартқандар парламент ғимаратының алдына жиналып, биліктен жұмысқа оралуына мүмкіндік беруді талап етті. Бүгінде Грекияда 5,000-ға жуық ақ халатты бар. Екпе алмағандарға ауруханада жұмыс істеуге тыйым салынған. Бұл әділетсіз шешім. Әріптестеріміз вакцина қабылдаса да омикрон штамын жұқтырып жатыр. Екпегу әр адамның өз еркінде болу керек. Қазір біз жұмыссыз, нәпақасыз қалдық. Зейнетақы аударымдар мен медициналық сақтандыруда жоқ. Гонконгта коронавирус жұқтырудың жаңа жағдайларының рекордтық саны тіркелді. Онда небәрі бір күнде 1,5 мың тұрғыннан вирус анықталған. Кейінгі уақытта жүк көлігінің жүргізушілері арасында да коронавирус жұқтырғандар қатары көбейген. Сондықтан тауарларды жеткізуге қатысты қиындықтар туындауы мүмкін деген күдік бар. Айта кетейік, Гонконг азық-түліктің 90%-ын сырттан импорттайды. Ең нашар болжам бойынша наурыз айының соңына қарай күн сайын 30 мыңға дейін жаңа жағдай тіркеледі, дейді сарапшылар. Сол себепті аймақта шектеулер біртіндеп күшейіп келеді. Әуе қатынасы 90%-ке қысқарды. Мектептер, спорт залдар мен ойын-сауық орындары жабылды. Бүгінде елдегі ересек тұрғындардың 70%-тен астамы толықтай вакциналанған.
Канада полициясы Онтария провинциясы мен Ақштың Мичиган штатын байланыстырып тұрған көпірді шерушілерден босатып бақылауға алды. 6 күнге созылған шерудің салдарынан 2 ел арасындағы саудаға көп шығын келді. Себебі осы көпір арқылы күн сайын 2 жақты 360 миллион долларға жуық жүк тасымалданады. Бұл қос мемлекет арасындағы барлық тауар саудасы құнының 25%-ын құрайды. Еске сала кетейік, Канадада жүк көлік жүргізушілерінің наразылық акциясы қаңтар айының соңында басталған. Бостандық жасақтары деп аталатын топ қатысушылардың шеруге шығуына үкіметтің Ақшқа қатынайтын жүргізушілерге вакцинаны міндеттеу туралы үкімі түрткі болды. Біз 30-ға жуық шерушіні қамауға алып, бірнеше көлікті ұстадық. Себебі кез келген заңсыз әрекетке тыйым салынады. Енді полиция көлік қатынасына кедергі келтіріп, қоғамдық тәртіпті бұзғандарға қарсы қатаң шаралар қолданады. There will be criminal consequences for those who interfere with or interrupt traffic flow. Қазақстан 2035 жылға қарай елдегі электр қуатының 6% генерациясын атом энергетикасына айналдыруға ниетті. Бұл елдің қуат көзіне қажеттілікті толық қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Энергетика министрі Болат Ақшолақов арнайы брифингте осындай пікір білдірді. Оның айтуынша, Қазақстанда бұл үшін барлық алғышарттар мен әлеует жеткілікті. Өндірілетін табиғи уран көлемі бойынша әлемде көш бастап тұрмыз. Оны изотопты байыту бойынша қызметтер қолжетімді. Яғни өзімізде ядролық отын шығарылады. Ұлттық ядролық орталығы мен ядролық физика институтын үш ядролық зерттеу реакторы жұмыс істейді. Елдің атом өнеркәсібінде 24 мыңға жуық адам еңбек етеді. 2010 жылдан бері ядролық және техникалық физика бағыттары бойынша 3 мыңға тарта маман даярланды. Бұған қоса өткен аптада Ресей мен Қазақстан президенттері ресейлік жоғарғы оқу орындарында осы саланың кадрларын даярлау жөніндегі меморандумдарға қол қойды. Министр бұл орайда бүгінде Еуропалық одақ атом энергетикасын жасыл технологиямен теңестіру мәселесін қарап жатқанын тілге тиек етті. Учитывая предстоящий дефицит электроэнергии. Электр энергиясының алдағы тапшылығын әлемдік экологиялық күн тәртібіне байланысты көмір генерациясына тәуелділікті төмендету қажеттілігін, сондай-ақ өндірістік қуаттардың тозуын, Қазақстанның көміртекті бейтараптық бағдарламасын қабылдауын және атом энергетикасын дамытудағы зор әлеуетін ескере отырып, біздің ойымызша елімізде атом электр станциясын салу неғұрлым тиімді әрі перспективті шешім болып көрінеді. 2021 жылы еліміздегі ақылы автомобиль жолдарынан түскен қаражат көлемі 8 миллиард 100 миллион теңгені құрады. Бұл туралы еліміздің индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі хабарлайды. Атап айтқанда, 4 ақылы жол Нұрсултан, Теміртау, Нұрсултан-Щучинск, Алматы-Қапшағай және Алматы-Қорғас республикалық жол учаскелерінен 7 миллиард теңгеге жуық қаражат түскен. Сонымен қатар, елімізде өткен жылдың күзінен тағы 7 ақылы учаске жұмыс істей бастады. Тараз-Қайнар, Шымкент-Қызылорда, Шымкент-Тараз, Шымкент-Өзбекстан шекарасы, Талдықорған-Қапшағай-Көкшетау-Щучинск, Нұрсұлтан-Павлодар автожолдары бір айдан сәл астам уақыт ішінде 1 миллиард теңгеден астам табыс әкелді. Жиналған қаражат ақылы жолдарды күтіп ұстауға және бағдарламалық аппараттық кешенін қолдауға бағытталды, деп хабарлайды министрлік. Қазақстандағы ұшу қауіпсіздігі жоғары деңгейде. Халықаралық азаматтық авиация ұйымының мамандары оны 84%-ке бағалады. Бұл әлемдегі орташа көрсеткіштен 15%-ке жоғары. Пандемия внесла свои коррективы, но мы видим. Пандемия өз түзетулерін енгізді, бірақ қазір шектеулер біртіндеп жеңілдеп жатыр. Қазақстанға жаңа бағыттарды қосып, және одан да маңыздысы, еліміз арқылы өтетін жаңа бағыттардың дамытынына сенеміз. Еске сала кетейік, қазақстандық әуе компаниялар Еуроодақтың қара тізімінде жоқ. Еліміздегі ұшу қауіпсіздігі деңгейінің одан әрі артуына Еурокомиссияның мобильдік және көлік департаменті арасындағы ынтымақтастық өз септігін тигізеді. Создана авиационная администрация, которая за буквально несколько лет работы уже показала свои результаты. Азаматтық әкімшілік құрылған, ол бірнеше жыл ішінде жақсы нәтиже көрсету алды. Еурокомиссия мүшелері бұған оң бағасын беріп отыр. Былтыр біз Еуропа азаматтық авиация конференциясының мүшесі атандық. Соған сәйкес, енді Еуроодақ қазақстандық авиакомпанияларға шектеу шараларын қолданбауы тиіс. Қазақстан более, скажем так, не должен подпадать под какие-то ограничительные или другие меры Европейского Союза.
Азаматтық авиация комитеті төрағасының айтуынша, еліміздің 12 әуежайында ашық аспан тәртібін енгізу керек. Әуе айлақтары тек тікелей рейстерге ғана емес, мәселен, Жапония немесе оңтүстік шығыс Азияға, Қазақстан арқылы өтетін транзиттік сапарлар үшін де жарамды болуы тиіс. Яғни ұшу қауіпсіздігінің жоғары стандарттарына сай болу керек. Ал ол үшін еуропалық серіктестермен тәжірибе алмасу септігін тигізетіні сөзсіз. Қазақстандықтардың өмір сүру деңгейінің сапасын арттыру, эко-еріктілікті дамыту және қаңтар оқиғаларының салдарынан зардап шеккен әлеуметтік нысандармен қираған қалаларды қалпына келтіру. Бұл қолда жобасы қаржыландыратын негізгі бағыттар. Гранттар байқауының 4-ші кезеңіне елімізде тіркелген мемлекеттік емес ұйымдар тарапынан берілген өтінімдер қабылданады. Ұйымдастырушылар биылдың сәуір-қазан айлары аралығында жүзеге асыру көзделген барлығы 11 бастаманы қолдауды жоспарлап отыр. Өтінімдерді қабылдау 28 ақпанға дейін жалғасады. Нәтижелері 18 наурыз. Мы все время стараемся реагировать на то, что у нас случается в стране, и что мы можем... Біз елімізде орын алған оқиғаларға немқұрайлы қарамай дереу әрекет етуге тырысамыз. Азаматты қоғам ретінде қандай үлесімізді қосаламыз. Сондықтан үш бағытты таңдадық. Ол экономикалық және экологиялық сондай-ақ карантиннің салдары. Бұл орайда ұсынылған жобалар екі құрал цифрлық технологиялар мен адвокатура болуы тиіс. Бізге түрлі қалалардан өтініштер келіп түсуде. Бұл байқауға көптеген үкіметтік емес ұйымдар қызығушылық танытып, өз үлестерін қосқысы келетініне өте қуаныштымын. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұған дейін жобаның үш кезеңі жүзеге асырылған. Олардың барлығы белгілі бір мәселелерді шешуге бағытталған. Алғашында Елорда мен Алматы қалаларында COVID-19 пандемиясының теріс әсерін барынша азайтуға қатысты бастамалар қаржыландырылды. Кейін қатерлі індет өршіген кезде халықты қолдау мен еріктілікті дамытуға ден қойылды. Үшінші кезеңде азаматтық қоғамның төтенше жағдайларға тиімді әрекет ету қабілетін арттыруға басымдық берілді. Елордада қазақ тарихының айшықты өкілі болған ананың жаңғыртылған бейнесі таныстырылды. Бұл антропологиялық деректерге сүйенген еліміздегі алғашқы гиперреалистік мүсін. Ел аузында сақталған аңызға сай ол Жошы ханның қызы болған. Кей мәліметтерде келіні деп айтылса, өзге дерек көзде ұлы даланың билеуші өкілдерінің бірі ретінде баяндалады. Қалай дегенмен ұлт ұйтқысы Ұлытауда көне кесенені кешенді зерттеу барысында бар сән салтанатымен жерленген 35-40 жас шамасы әйел екендігі анықталады. Онымен бірге жібек матадан тігілген шапан, алтын тостаған мен сырғалар, темір сапы мен айна және аяқ жағына қойылған ер тұрман табылған. Ұлттық музейде Алтын Орда дәуіріне тиесілі құнды жәдігерлерді көпшілік назарына Қарағанды облысының тарихи өлкетану мұражайы ұсынып отыр. Айтамыз ғой, біз қызғалдақтың отаны деп. Сол анау алтын тостағанда түбінде кәдімгі сол қызғалдақтың суреті салынған. Емей ернеуінде кәдімгі қазақтың қошқар мүйізі өзіміздің. Ұрпақта сабақтастығы деген, тарих сабақтастығы деген осы. Ұлттық музейден бастағалы отырмыз. Осыдан кейін біз осы бүкіл 17 өңір бар дейміз. Сол 17 өңірдің бәріне аралап көрсетіп, Алтын Орда тарихын, оның ішінде Жошы әулетінің бәрін көрсетпекшіміз.